Еліміз бойынша халықтың 5-тен 1 бөлігін жастар құрайды. Мемлекет тарапынан оларға қолдау көп. Әлеуметтік жағдайын жақсарту жұмысына барынша ден қоюда. Десек те өңір жастарының бәрі бірдей үкіметтен көрсетілген көмек пен қолдаудан хабардар деуге болмайды. Ал жауапты басқарма мамандарына сенсек, бұл бағытта ақпараттандыру ойдағыдай анығы жастар барлық жаңалықпен құлағдар. Әріптесім Назерке Тазабаева қос тарапты тыңдап, таразылап көрген еді. Облыста жастарға берілетін көмек те қолдауда сан алуан. Бизнесті дамытуға алғашқы капитал мемлекеттік грант. Өтеусіз және қайтарымсыз негізде өз жобаңды таныстыр да 1 миллион 200 мың теңгеге қаражат ал. Иә, шалыс естімедіңіз. Аталған бұл бір ғана жоба. Бұдан өзге сіз білмейтін жарқын болашаққа жолдау болар бағдарламаған шама. Үкіметтің жастарға арналған сан алуан қолдауларын жамбылдық жастар қаншалықты деңгейде біледі? Бұл сұрақтың жауабын білу мақсатта жастар басқармасына қайырылған едік. Құрылған мына пилоттық жобаны айта кетуге болады. Аталған пилоттық жоба өңіріміздің 10 ауданында, әр ауданның бір ауылдық округінде іске асырылды. Бұл жоба неге бағытталған? Бұл жоба жағы мал шаруашылығымен айналысамын, және жылыжаймен жылыжай ашамын, ауыл шаруашылығы саласындағы үлкен жобаларды іске асырамын деген азаматтар үшін, жастар үшін қарастырылған. Яғни биыл бұл жобаға 6 миллиард қаражат бөлінсе, келесі жылы 11,5 миллиард қаражат осыған қарастырылып отыр. Айтқандай, биыл сәтті жүзеге асырылып, 50 отбасының үйлі болуына қолдау болған әулиеата жастары жобасы келесі жылда жүзеге асырылмақ. Ал жұмысқа орналасу үшін тәжірибе жинауға негіз болар 6 айлық ақылы жастар практикасы жобасы тағы бар. Жастар тәжірибесі қазіргі таңда өте ауқымды, жастарды жұмыспен қамтуға бірден бір себепші болып жатқан бағдарламаның бірі. Ол бойынша көптеген жастар хабардар, себебі жыл сайын мемлекет тарапынан қолдау осы аталған жастар тәжірибесіне айлық жалақысы, яғни көбейген. Бизнес бастауға құлшынып отырған жастар жетерлік. Бірақ бірінші қолбайлау қаржы, екіншіден жастарға көрсетілген мемлекеттік қолдаулар туралы ақпараттар кемшін. Есесіне қайтарымсыз грант ұтып алу үшін кездесетін кедергілер көп ақ. Басқарма басшысы айтқан түрлі бағдарламалар жайлы біреу білсе, екіншісі мүлдем хабарсыз. Қандай бағдарламалар бар? Қандай бағдарлама бар екен білмеймін, бірақ алдағы уақытта кофейня ашу деген ойда бар. Толық әлі зерттеген жоқпын да оны. Қандай бағдарламалар бар екен білмейсіз, грант алу үшін, бизнес жобаны көрсету үшін, таныстыру үшін білмейсіз. Қастырылған бағдарлама және жастар практикасы деген жобалар бар. Содан хабардарсыз ба, білесіз бе сіз? Қандай жоба ол? Жоба осы гранттармен Қазақстан үшін законный дәтсіз басу үшін законмен. Биылдан бастап тәуелсіздік ұрпақтары гранты іске асырылуда. Яғни 7 бағыт бойынша 15 грант алуға құқылы тағы да сол жастар. Жалпы жобаға 7,5 миллион теңге бөлінген, әр жеңімпазға 500 мың теңге қаражат беріледі. Шынтуайтқа келгенде мемлекеттен беріліп жатқан қолдау қаражат мақсатты игеріліп, қажетті жеріне жетіп жатыр ма деген сұрақ әркімді де мазалайды. Назерке Тазабаева, Азат Байдемір, Айқын Ақпарат.